16 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағай, эфирде заңгер кеңес хабары. Алдағы уақыт ішінде заң мен құқық саласындағы көкейтесті сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Бүгінгі шығарылымда сот орындаушыларының құқықтары мен міндеттері туралы мағлұматтармен бөлісеміз. Эфир тізгінде мен Мақсат Қарбай, хабардан көретіндеріңіз. Сот орындаушы қандай шешімдерді атқаруға құқылы? Құқықтары мен міндеттері қандай? Сот орындаушы атанудың заңдылықтарын біле жүріңіз. Қырыққа тірелгенде қарыз алу, түрлі кредиттік компаниялардың қызметіне жүгіну біз өмір сүріп отырған қоғамда қалыпты жағдайға айналды. Ал қарызды қайтаруға келгенде әртүрлі сылтау айтып жауапкершіліктен қашатындар жоқ емес. Екі жақ дауласып, соттасуға дейін жүгінгенде жүзеге асатын бір ғана шешім қарызды сот орындаушылары арқылы өндіру. Соттың шешімін орындайтын сот орындаушылардың мұнан өзге қандай заңды міндеттері бар? Мамандар сөйлесін. Екеуара туындаған даудың шешімі бойынша борышкерден қарызды өндіріп алу сот орындаушыларына жүктелген мәртебелі міндет. Сот актісін орындап атқарушылық жазбаны жүзеге асыратын сот орындаушылардың қызметі қай-қайсымызға да болса да тиімді. Ал бұл қызмет Қазақстан Республикасының әділет департаменті берген мемлекеттік лицензия негізінде жүргізіледі. Атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушыларының мәртебесі туралы Қазақстан Республикасының заңының талабына сәйкес жеке сот орындаушысы қызметімен айналысуға үміткер және жеке сот орындаушыларының өңірлік палаталарында тағылымдамадан өткен тұлғалар облыстардың аумақтық әділет органдары жанынан құрылған комиссияда аттестаттаудан өтеді. Аттестациядау негізінен екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезең Қазақстан Республикасының заңнамасын білуге арналған тестілеу, екінші кезең білімді ауызша әңгімелесу түрінде тексеріледі. Сұрақтардың тізбесі 100 сұрақ болады. 100 сұрақтың ішінен егер сұрақтардың жалпы санынан дұрыс жауаптардың саны 70 және одан көп болса, көрсететін қызметті алушы тестілеуден өткен болып саналады және екінші кезеңге жіберіледі. Ауызша әңгімелесу кезінде комиссия мүшелері көрсететін қызметті алушыға және жеке сот орындаушылардың қызметімен айналысу үшін оларды білу қажет құқықтық пәндер тақырыбына қатысты 3 сұрақ қояды кемінде. Әрі қарай аттестаттаудың қорытындылары бойынша комиссия мүшелері көпшілік дауыспен тиісті шешім қабылдайды. Тұрғын үйден шығару, тұрғын үйге кіргізу, құрылысты бұзу, жер телімдерін мемлекет мүддесіне алып қою және мемлекет пайдасына 1000 айлық есептік көрсеткіштен жоғары сомаларды өндіру мемлекеттік сот орындаушылардың құзырында. Олар тек мемлекеттік мекемелерге және акциялар пакетінің 50 немесе одан да көп пайызы мемлекетке тиесілі құрылымдарға қатысты атқарушылық құжаттарды орындайды. Ал жеке сот орындаушылары әлеуметтік маңызды санаттардағы істерді жүзеге асырады. Мәселен, алимент, еңбекақы, коммуналдық салықтық қарыздар, әкімшілік айыппұлдарды өндіру туралы атқарушылық құжаттарды орындайды. Жеке және мемлекеттік сот орындаушылардың айырмашылығы, мемлекеттік сот орындаушылар мемлекет мүддесіне жүргізілетін атқарушы құжаттарды орындайды және мемлекеттік сот орындаушылар бұл мемлекеттен айлық алып жұмыс жасайтын қызметшілер, мемлекеттік қызметшілер болып саналады. Ал жеке сот орындаушылар өзінің атқарушылық құжаттарды орындау қызмет жұмысына сәйкес қызмет ақы үкіметтің бекіткен тәртібіне сәйкес қызмет ақы алып жұмыс жасайтын сот орындаушылар болып табылады. Жеке сот орындаушылары өз қызметін өзі қаржыландырады. Қаржыландыру көзі борышкерден өндірілген сомасына қарай 3%-дан 25%-ға дейін есептеледі. Әділет департаментінің маңызды бір жұмысы жеке сот орындаушылардың қызметін бақылау. Егер олардың тарапынан қандай да бір құқық бұзушылық орын алса, немесе қызметті құнын белгіленген бағадан сәл өзгертіп құнын қымбаттатса, заң лицензиядан да айыруы мүмкін дейді мамандар. Жеке сот орындаушылардың қызмет ақысы ол Қазақстан Республикасы үкіметінің белгіленген үкіметтің қаулысы бар. Сол үкіметтің қаулысына сәйкес өзі әр өндірілетін сомаға сәйкес алынатын қызмет ақы белгіленген. Егер жеке сот орындаушы қызметінің құны негізсіз өсірген жағдайда, ол кезде ол тартты жауапкершілікке немесе лицензиядан тоқтату шаралары қабылданатын болады. Соңғы кездері қоғамда мемлекеттің емес жеке басының қамы мен пайдасына жұмыс жасайтын сот орындаушылары пайда бола бастады. Заң заңсыздықты кешірмейді.
жаза басса тағайындалатын жазасы да жеңіл емес. Қазіргі таңда менің өзімнің заңгерлік көмегім менен бірнеше атқару парақтардың заңсыз толтырылғаны, атқару құжатқа сәйкес келмейтін тұрғыда соттармен толтырылып жолданғаны және заңсыз атқарушы іс қозғалғаны, іс қозғаудан бас тартылмайды. Және заңсыз бірнеше әділет министрінің бұйрығына сәйкес бекітілген процессуалдық құжаттардың үлгілеріне сәйкес актілер толтырылмағаны анықталып, соттармен қазіргі әкімшілік соттың қарауымен көптеген мінекей сот актілері орындаушылардың әрекеттері бойынша белгіленген бұзылып, жеке адамдардың мүлкі, үйлері, өндіріс орындары бәрі қайтып алып беріліп жатыр. Олардың әрекеті қылмыстық құқық бұзушы әрекетті құрайды. Бұндай жағдайда мына қылмыстық кодекстің арнайы бабы бар, сот орындаушылардың заңсыз әрекеттері бойынша қылмыстық құқық бұзушы әрекеттері бойынша қылмыстық тергеп-тексеру жөнінде және оның осындай заңсыз әрекеттері сот шешімімен дәлелденіп тұрғандықтан олардың лицензиясын, орындаушылық лицензиясын алып қою жөнінде нақты заңның талаптары бар. Заңгерге жүгінгенімізде мұндай олқылықтар орын алмас үшін сот орындаушыларға қойылатын талапты күшейтіп, жарты жыл сайын аттестациядан өтіп тұрса деген пікірін білдірді. Жеке сот орындаушылармен заңсыздықтар орын алмау үшін арнайы семинарлар өткізіліп, арнайы әділет басқармасы мен әділет департаменті мен жергілікті жердегі осындай құқықты сауатты заңгерлерді қатыстырып, соның ішінде отставкадегі, мысалы мені қатыстырса, мен жақсы түсіндіріп айтып беремін оларға. Соларды қатыстырып, жақсы семинарлар өткізіп, сосын бұларға жеке сот орындаушыға міндетті түрде барлық атқарушы заңның талаптарын әр баптары бойынша аттестациядан өткізіп тұру керек. Арнайы аттестациядан өткізбейтін болса, құқықтық сауаттылық жөнінде аталушы өндірістің қозғалуы, оның орындалуы және атқарушы заңның талаптарының мүлтіксіз сот актілерін орындау жөнінде талаптар жөнінде міндетті түрде түсіндіріп үйретілу керек. Иә, қазір қарапайым халық сот орындаушысы десе төбе шашы тік тұратын халге жетті. Өйткені жұрт құзырлы қызмет иелерін мәжбүрлеп өндіруші деп те таниды. Дегенмен сот орындаушылары заңның талаптарын белгіленген шеңбер аясында орындайтынын естен шығармайық. Соңғы кездері жеке санаттағы сот актілерін орындау жауапкершілігі мемлекеттік емес, жеке сот орындаушыларға жүктеле бастады. Жеке сот орындаушылар институты құрылып, сот ісін жүргізудің тиімді тетіктері пайда болды. Аймағымызда құрылған жеке сот орындаушыларының өңірлік палатасына тілшіміз арнайы барып, мән-жайымен танысып айтқан болатын, сюжетке зер салыңыз. Бүгінде облыс аумағында сот актілерін орындайтын 90 сот орындаушы халыққа қызмет көрсетіп келеді. Жыл басынан бері 7 үміткер сот орындаушы қызметіне аттестацияда бақ сынап, оның үшеуі емтиханнан сүрінбей өтіп лицензияға ие болды. Өңірлік палатада тіркелген 78 сот орындаушының 18-і ауыл аймақтарда қызмет көрсетеді. Сот шешімімен келіп түскен атқару жазбаларын палата басшылығы сот орындаушыларға жүктеп назарда ұстайды. Палата 2011 жылы сол сот орындаушылар институты енгізілген сәтте құрылды. Негізгі жұмысы палатаның сот орындаушылардың жұмысын ұйымдастыру, қарызды да төлеу жолын ұйымдастыру. Және жаңа бағдарламаларды өмірге әкелу, программистерді біріктіру, сот орындаушылардың кем тұстарын үйрету, көрсету жұмысын ұйымдастыру. Бізде атқарушылық іс жүргізу базасы бар. Ол палата мүшесіне ғана беріледі. Институттың қойып отқан талаптарын орындамаса, мүшесі болмаса, өздігінен жеке сот орындаушы бола алмайды. Қазақстан Республикасының атқарушылық өндіріс және сот орындаушыларының мәртебесі туралы заңында жеке сот орындаушыларының міндеттері айқын көрсетілген. Сот шешімі шыққаннан кейін қарызды төлеу туралы ескерту жіберуге, төлемеген жағдайда 3 күн ішінде банктік есепшоттарды бұғаттап, арест қоюға құқылы. Десе де сот орындаушы борышкерден қарызды 2 айдың ішінде өндіріп үлгермесе, оған сөгіс жарияланады. Қайталанса, қатаң сөгіс, тіпті уақытша қызметін тоқтатуға да мәжбүр болмақ. Тәжірибе көрсетіп отыр да, 2 ай деген дұрыс емес, мерзім берілген. Сіз біреумен соттассаңыз, 2 ай ішінде сізге соттың шешімі шығарылып береді, сотпен.
Сол мерзимде алганда осы сот чечими орунда мерзимине койган. А бул жерде караңызчы, сиз сот процессинде экинчи тараптындайсыз, ана тараптындайсыз, сомен сот чечими чыгаруу мүмкүндүгү бар 2 айда. Айлыгы 50 000 курайтын адамдан 2 айда 1 миллион чыгара алмайсыз, физически мүмкүн эмес нерсе бул. Көп жагдайда 80% сол 2 ай мерзим бузулат. Эгер 2 ай бузулса, бул орундоо аракетин жалгаса берет, бирок сот орундоочуда жоопкерчиликке тартууга негиз бар, сен 2 айды өткүзүп алдың деген. Быйыл өңірлік палата сот орындаушыларының арасында сөгіс, қатаң сөгіс алғандар жоқ емес. Ал бір сот орындаушының лицензиясы уақытша кері қайтарылып, 6 айға қызметін тоқтатқан. Мамандар борышкерден қарызды өндіруге берілген 2 ай мерзімнің тығыз болуынан сот орындаушылар жиі сөгіс алып жататынын айтады. 4 шараның түрі бар. Сот орындаушы ескерту, қатаң ескерту және де сөгіс. 4-ші Қатан сөгіс және лицензия қызметін тоқтатады бірінші. 6 айға тоқтатып көреді сізге ойлан деп. Егер сіз одан кейін де дұрысталмасаңыз, сол кезде сізді лицензияңызды тоқтатуға мәселесі қаралады. Борышкер ескертуге құлақ аспай борышын өтемеген жағдайда сот орындаушы оны 5 тәулікке дейін қамау түрінде әкімшілік жазаға тартуға құқылы. Жеме-жемге келгенде жазаға тартылатын борышкер, сөгіс алатын сот орындаушы. Екі тарапта мәмілеге келу үшін қарызды уақытылы төлеп, борышты мерзімінде өтеген абзал. Қарыз алып қайтармай жүргенде екі тарап дауласып, мәмілеге келе алмай жүргенде түйінді тарқатуға жеке сот орындаушысы келеді. Бірақ оған да қарсы текетірес басталады. Қайтпек керек, өгізді де өлтірмей, арбаны да сындырмай мәселені шешу қажет, тек заңның аясында. Бұл заңгер кеңесі хабары, құқыңызға нұқсан келсе, мамандар кеңес беруге дайын.